Бүгін бір жақсылап демалам деп едім, әттең, есікті қағып тұр. Қарасам, келіп тұр әпкем. «Ел аман, қалайсың? Сыйлығым бар саған» деген. «Балама қарай тұр, бір жерге барам да келем». Үйбай ай, как будто мен үшін туғандай. Не болды, әй, өзің бала болмағандай? Ойнатсай, жүре береді үйде жыламай. Е, мен бала қарай алмаймын ғой, алып кетсей. Бай бай, қалдырып кет сені мамаң. Қалай қараймын енді саған? Мына балаң көнбей жатыр, келмей жатыр шамам. Звондай бермеші ей маған, жылап жатыр ғой енді балаң. Ойыншық беріп, далаға шығарып, сәл алдай тұршы, қазір барам. Әконай, саған мультик қосып берем. Жыламай отырсаң, көп кәмпит берем. Әпкетай, балаң жылағанын қойды. Тезірек енді сен үйге келсең болды. Телефон ұстатпа қолына, кәмпит беруші болма. Берген жоқпын, қазір ғана ұйықтап қалды қолымда. Үйреніпсің ғой демде, енді уайымдамай мен де. Ұйықтаған жақсы болыпты онда, жездең екеуміз асықпай алып кетеміз түнде.